Қазыналы қартың болса, жазып қойған хатпен тең. Бүгін халықаралық қарттар күні. Мереке аясында Шымкент қаласының 70-тен астам ардагеріне құрмет көрсетіліп, сыйлықтар тарту етілді. Шаһар басшысы Мұрат Әйтенов әрбір қарияның отбасына арнайы барып құттықтады. Үлкенді сыйлау, оларға құрмет көрсету, ата-бабадан келе жатқан салт. Қарттардың өмірлік тәжірибелер мен тәлім-тағылымдарының орны бөлек. Атаулы күні қала әкімі бүкіл өмірін қажырлы еңбекке арнаған қарттарға құрмет көрсетіп, естелік сыйлықтар тарту етті. Қоғам қайраткері Нұрмахамбет Әжіметұлын мерейлі мерекемен құттықтай келген Мұрат Әйтенов, аға буынның отанға деген сүйіспеншілігі жас ұрпақ үшін әрдайым үлгі өнеге боларын айтты. Аталарымыздың күні, апаларымыздың күні, осы біздің қазақтың өзі аталарымыздың дәстүрі бар ғой. Әрқашан да үлкен аталарды құрметтеп, қолға алып, әрқашан да уақыт бөліп, сол күнімен сізбен құттықтаймыз. Денсаулық, әрқашан да немерелеріміздің осы қаланың бәріне игілігіне рахаттанып жүре беріңіз. Сонымен қатар Мұрат Әйтенов тыл ардагері Нина Лычагинаның отбасында болып, ардагер әжеге жылы лебізін білдірді. Спасибо. Рахмет, что приехали. Рахмет, что уделили внимание. Нина Лычагина 1927 жылы туған, 1946-1960 жылдары зоотехник мамандығымен жұмыс істеген. Қария сол жылдардағы ерен еңбегінің арқасында еңбек қызыл ту және құрмет белгісі ордендермен наградталған. Бүгінде немересінің отбасында тұрады. Ардақты ардагерлер өздеріне көрсетілген құрметке марқайып алғыстарын білдірді. Айта кетейік, бүгінгі күні Шымкент қаласының мәслихат хатшысы мен қала әкімінің орынбасарлары және аудан әкімдері 70-тен астам ардагерлерді құттықтап, барлық қарияларға жан жылуын, жақындарын қолдауын, денсаулық және ұзақ ғұмыр тіледі. Салтанат Рүстембек, Рамазан Абдулла, Айға қоғамдық телеарнасы.